Жалтарым жалғастырамыз. Маусым айының үшінші жексенбісі медицина мамандарының кәсіби мерекесі. Осы орайда адам өмірінің арашасы болып жүрген аққалатты абзал жандар марапатталды. Олардың еңбектерін ескерген Шымкент қалалық кәсіподақ ұйымы пандемия кезінде алғы шепте жүрген өз ісінің шеберлеріне төсбелгі құрмет грамотасын табыс етті. Ал кіші медицина қызметкерлеріне қаржылай сыйлық жасап мереке қарсаңында бір қуантып тастады. Ауруға араша тұрып, шыбынжан шүберекке түйген аққалаттылар елбасына қауіп төнгенде қаймықпады. Тіпті вируспен күресу жолында айлап отбасына оралмағандары да бар. Халықтың саулығы үшін аянбай еңбек еткен жандардың мереке қарсаңында еңбектер еленіп, марапат төрінен көрінді. Адамның денсаулығы үшін, адамның өмірі үшін өздерінің бар еңбегін жұмсалатқан адамдарға амандық тілеймін. Кеше қиын пандемия кезінде де олар жан кешіп, жан алып жұмыс жасады. Соларға біз тек алғыс айтамыз. Отбасылар аман болсын, дендері сау болсын, еңбектерінде жемісті болсын. Әлемді алаңдатқан пандемия денсаулықтың маңызын, ағайынның қадірін сезіндірді. Ең бастысы дәрігердің мәртебесін дәл осы уақыт айқындап бергендей. Басшыдан бастап қосшыға дейін медицина мамандарының қоғамдағы рөлі қандай екенін жіті түсіндірді. Аққалаттылардың өзгенің өмірі үшін күресіп, бейбіт күннің батыр екенін іс жүзінде дәлелдеді. На бүгінгі күні біздің төл мерекемізді ескеріп жатқан кәсіподақ ұйымы сенім, кәсіподақ ұйымына рахметімді айтқым келеді. Және де әріптестерімді төл мерекесімен құттықтаймын. Еңбектері жанып, әрқайсының отбасына бақыт береке тілеймін. Мына індеттен бір кісідей атсалысып жеңіп шығайық. Осы медицина қызметкерлері тапжылмай ерен еңбегімен күресіп індетпен. Біз де өз үлесімізді қосып, сол кісілерге қолдау көрсетіп, қиын қыстау кезінде блокпостарға тамағымызды тасып, материалдық көмектер беріп, көптеген жаңағы мекемелерге қаржылай көмек бердік. Біз біргеміз деген акциямен өте көп жұмыс істелінді. Мен басымды иіп әріптестеріме тек қана рахмет айтамын. Адам өмірінің арашасы болған аққалатты абзал жандарды қалай құрметке бөлесек те жарасары сөзсіз. Бір күннің аясымен ғана шектелмей, үнем оларға қолдау көрсетіп келе жатқан Шымкент қалалық кәсіподақ ұйымы кіші медицина қызметкерлеріне қаржылай сыйлық жасап, мереке қарсаңында бір қуантып тастады. Гүлнар Асқарқызы, Нышан Байқұлсейітов, жаңалықтар.